Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Пәні бастауыш мектептегі тәрбие жұмысының теориясы мен әдістемесі. Тақырыбы оқушылар ұжымын қалыптастырудың әдістемесі. Дәріс жоспары. Бірінші ұжым ұғымына анықтама. Ұжым белгілері ұжымның дамуы сатылары. Келесі тәрбие ұжымы. Мектептен сынып ұжымына бірегей педагогикалық талаптар. Оқушылардың ұжымдық өз-өзіне қызмет көрсетуі. Оқушы ұжымындағы жарыстар. Және де оқушылардың өзін-өзі басқаруының дамуы. Мектеп тәрбиесін ұйымдастырудың топтық формасы ұжымдық деп аталынады. Педагогика ғылымында балаларды ұжымда ұжым арқылы тәрбиелеу идеясы 1920-1930 жылдардан бастау алып, бүгінгі күні ол толық зерттеліп, мектеп тәжірибесінде жүзеге асып отыр. Антон Семенович Макаренконың тұжырымдауынша ұжым ол тірі әлеуметтік ағза, ондағы даму, қозғалыс ұжымының өмір сүру формасы, тоқтау оның өлу формасы, ұжымның ондағы әрбір мүшесіне ол тұлға әсер ету құралы. Ұжымның тәрбиелік қызметі кейін көлемді міндеттер шешеді. Яғни, қоғамдық маңызы бар ортақ мақсатты және соған сәйкес өзара әрекеттесу болашағын ойластыруды. Келесі, оның әрбір мүшесінің өзара тіршілік етуінде белсенді қатынасын қамтамасыз етуді. Жоғары адамгершілік межелері мен жалпы адамзаттық мәдени құндылықтарды меңгеруді, және де оның жекелеген мүшесіне өзін-өзі дамытудағы мүмкіндік туғызуға. Ол үшін ұжымда жағымды көңіл-күй қамтамасыз етуге. Ұжым латын тілінен енген сөз, ол бізге әр түрлі түсініктерді ұғындырады. Жиылған жұрт, жиын, топ, бірлестік, тағы сол сияқты. Нақтылағанда оны әрекеттің түріне байланысты адамдардың тобы деп түсінген дұрыс. Ұжымның екі түрі болады. Біріншісі кездейсоқ ұжым, және де жоғары деңгейде ұйымдасқан ұжым. Біріншісі қандай да бір ұйымдасқан адамдар тобы, мысалы, аялдамада немесе шыраттағы адамдар тобы болса, ал екіншісіне тек жоғары деңгейдегі ұйымдасқан адамдар тобын немесе бірлесікті жатқызуға болады. Тәрбие үрдісіндегі адам санына қарай тәрбие формалары жеке, шағын, топтық және бұқаралық болып бөлінеді. Макаренко ұжымды нығайту үшін тәрбие жұмысын барлық ұжымды тәрбиелеуден бастауға жеттейді. Ұжымның құрылуын Макаренко үш сатыға бөледі. Бірінші сатысы – ұжымның құрылуы, алғашқы бірігу сатысы. Яғни ұжымның ұйымдастырушы педагог, барлық талаптар осы педагогтан басталады. Ұжым белсенділері анықталып, мақсатты қойылып, ұжымдық бірлік құрылады. Ұжымның екінші сатысы белсенділердің рөлі және ықпалы белгіленеді. Белсенділер тәрбиешінің талаптарын қолдап қана қоймай, ұжым мүшелерін басқара бастайды. Бұл кезеңде ұжым құрылымы тұрақталады. Бүтінделген жүйе ретінде көрініп, өзін-өзі ұйымдастыру және өзін-өзі реттеу механизмдері іске қосылады. Үшінші топ – ұжымның кемелденуі. Болған оқиғаны бірдей бағалай білу үшін үшінші сатының ең негізгі белгісі. Егер ұжым осы сатыға жетсе, онда толыққанды адамгершілікті тұлға қалыптастыру үстінде деген сөз. Дамыған ұжымның белгісі баланың қарым-қатынасынан өріс алған жүйесі. Бастауыш мектептің бірінші, екінші сыныптарындағы оқушылар арасындағы қарым-қатынасты және балалардың ұжымдық таным әрекетінің ұйымдастырылып, қоғамдық тапсырманы бөлетін мұғалімдер болып табылады. Үшінші, төртінші сыныптарда оқушылардың өз жолдастары арасында белгілі орын алуға қажеттілік өседі. Қызығушылықтары артады. Осы кезде оқушылардың ұжымының құрылу сатысы басталады. Оқушылар ұжымының өзіндік белгілері ең бірінші жалпы әлеуметтік маңызы бар ортақ мақсаттың болуы, екіншісі әрекет ету өзара бірлескен іс-қимылдың болуы, үшінші өзара қарым-қатынаста жауапкершіліктің болуы, және де ортақ сайланған басқару ұжымының болуы.
Ұжымды қалыптастырудың жоғарыда аталған белгілерінен басқа өзгешеліктердің болуы мүмкін. Бұл белгілер ұжымның ішкі қалыптасу құрылымы мен психологиялық жай-күйдің және оның әрбір мүшесінің бір-бірімен өзара қарым-қатынасының көрінісі немесе өлшемі ретінде сипатталады. Мектеп ұжымы құрылымындағы ең тұрақты ұжым – сынып ұжымы. Соның негізінде оқушылардың негізі оқу әрекеті жүзеге асады. Тек сынып ұжымында ғана оқушылар арасында өзара байланыс және қарым-қатынастың алғы шарттары пайда болып, берік қалыптасу арасында жалпы мектеп ұжымының іргесі қаланады. Олай болса, оқушылар ұжымы деп ортақ, нақты әлеуметтік маңызы бар мақсатта біріккен, соған сай белсенді әрекет ететін және ортақ сайланбалы ұйымы бар. Барлық мүшелерінің құқықтары мен міндеттері бірдей және өзара жауапкершілікке негізделген оқушылар тобын айтамыз. Оқушылар ұжымының күнделікті ісі белгілі бір сыныптағы балалардың басым көпшілігінің мінез-құлқына, қызығушылығына жауап беретіндей ұйымдастырылуы қажет. Сынып жетекшісі оқушылар ұжымын құрауда олардың сапалы білім алуы мен саналы тәртібін қамтамасыз етеді. Саналы тәртіп болмаған жерде сапалы білім де болмайды. Саналы тәртіп мақсатты тәртіп қоғамның мақсатымен ұштасады. Сынып жетекшісінің бұл бағыттағы тәрбие жұмысы оқушыларға арналған ережелердің мүлтіксіз орындалуын қамтамасыз ету және пән мұғалімдерімен бірлесе отырып оқушылардың жоғары үлгерімге жетудегі оқу әрекетінің ұйымдастыруда. Сынып жетекшісі оқу тәрбие үрдісіндегі әрекеттерін жандандыруда белсенділер тобына қарай сүйейді. Сынып жетекшісінің шеберлігі дегеніміз оқушылар ұжымының алдына қызықты мақсат қойып, ұжымдық іске ұйытқы бола білу әрі оның ұйымдастырудағы білім мен қабілеті болып табылады. Бастауыш сынып оқушыларында жауапкершілік пен іскерлік қасиеттерді қалыптастыруда санасы мен белсенділіктерін арттыру мақсатында қоғамдық пайдалы жұмыстарға қатыстыра отырып тапсырмалар берудің ықпалы мен тәрбиелік мәні зор болып табылады. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар!